12 жасқа толған балаларға арналған. Армыс қымбатты көрермен, эфирде өзекті мәселе бағдарламасы, студияда Айжан Ерланқызы. Бүгінгі қонағымызбен таныс болыңыздар. Аламан құрақ жобасының қатысушысы, нөмірі 51-ші гимназияның көркем еңбек пәні мұғалімі, қолөнерші Бақытгүл Маханова. Қош келдіңіз. Енді осы жаз маусымда өткен Аламан құрақ жобасының қатысушысы ғой, қалай өтті жоба? Жалпы сіздер құраған құрақ көрпе Кеңес Қазақстан рекордтар кітабына енген, осы жайында айта кетсеңіз. Қайырлы күн. Биылғы 2023 жылдың 4-ші маусымында Астана қаласында Мәңгілік ел алаңында Аламан жоба құрақ жобасының Аламан үлкен бәйгесі болып өтті. Оған әр өңірден республикамыздың 200 құрақшы барды. Бәрлігі ауыз біршілікпен бірдей көлемде, бірдей өлшемде, бірдей түсте үлкен көрпелерді ашық аспан астында жерге жайылды. Сол кезде әрбір құрақшының апарған көрпесін халық бүкіл ел болып Астана қаласы әкімшілігі жан-жақтан және осы жобаны үлкен біздің ұлттық өнерімізді ұлықтайтын Ырза Тұрсынзада лентасын кесіп қошеметпен, құрметпен жобаны ашты. Бұл жобаға әр өңірден барған құрақшылардың апарған көрпесі бірдей деңгейде ақшыл көкшіл түспен кәдімгі біздің өзіміздің көк туымыздай жерге жайылып жатқанда көк аспанмен теңесіп жайылып жатқанда бір керемет күйде болдық. Бұл жобаға әркім өзінің патриоттық сезімімен, өзінің күштілігімен, құдіреттілігімен, шыдамдылығымен кез келген құрақты құраған кезде адамға деген табандылық керек. Кез келген адам құрақты құрай алмайды. Өзінің бойында күш жігері бар, мықты өнерге деген құрметі бар адамдар ғана осыны жеңіп шыға алады. Осы құрақты негізі алматылық Нұргүл Абайхан қолөнер шеберші осындай ортаға ой тастады. Қаншама осындай жаңағы мың домбырашы шығып жатыр, қымызды сапырып жатыр, неге біздер осындай құрақты осы елімізге бүйтіп танытпасқа деп. Соны жан жақтан қолдау болды, қарсылықтарда болды. Сонымен бірнеше құрақшының жаңағы ойын ортаға салып, құрақтың ойларын ортаға салып дізе бастаған ақта қошқар мүйізді осындай ою көрпе шықты бізде. Әр өңірден қолөнер шығады. Әр өңірден 200 құрақшы сол жерге барды. Негізі басында 1000-дай адам жиналды, бірақ енді бұл жеке болғандықтан сосын әркім өзінің қаражатымен, өзінің несімен жасайтын болғасын кейбір нелерге құрақшыларға қиынға соқты. Сонда бұл жердегі құрақтың несі негізі Ұлытаудағы Айша Алаша ханның кесенесінде бейнеленген қошқар мүйіздің құрағы құралып, үлкен көрпе жайылып, сол жерде сол көрпенің ұзындығын өлшеп, Кеңес рекордтар кітабының өкілдері жүрді. Сол жерде Құдайберген Қуандық мырза өлшеп, сол жерде бұндай осы уақытқа дейін елімізде бұндай көрпенің ұзындығы жайылған жоқ деп хабарланды. Артынан осы Қазмедиа корпорациясында Таңшолпан бағдарламасында жа Қуандық мырза Кеңес рекордтар кітабына енгенін және осы жобаға қатысқан құрақшылардың аты осы кітапта енді алтын әріппен жазылды деп сертификат болатындығын ұсынып айтып шықты. О баста құрақ құрағанда осы Кеңес Қазақстан кітап рекордына енеміз деген бір ой болды ма? Жалпы негізі мақсат болды. Айтып жатты жаңағы Нұргүл Абайханның айтуы, біздер өстіп негізі Гиннес рекордтар кітабында енейік, өстіп біздер немізді, өзіміздің немізді көтерейік, дәлелдейік, осы халыққа біздің осындай құрмет әжеден қалған, аналарымыздан қалған осындай құрақтарымызды біздер тығып үйде отыра бермек, үйдің бұрышында жаңа өзіміздің машинамыздың қасында тігіп нете бермек, осыны жария қылып шығарайық деген есепте Гиннес рекордтар кітабына ұсынамыз деген ой болды. Енді бұл енді қазір Кеңес Қазақстан рекордтар кітабына еніп тұр. Алдағы да бұйыртса амандық болса 2024 жылы
тағы да Астана қаласында құрақшылардың қолдауымен өздерінің өстіп ауыз біршілігінің арқасында тағы да ұйымдасып бірігудің арқасында қайткенде де сол Гиннес кітабына енгіземіз деп. Иә, әр өңірден біздің 16 өңірден әр қайсысынан 100 құрақшыдан келді деген нақты 1600 құрақшыда жиналады екен. Солардың әр қайсының тағы да құрақтарын құрап біздер Гиннеске шығарамыз деген сондай мақсаттары бар. 2024 жылға. Қанша уақыт кетті? Құрақты құрауға ма? Енді бұл құрақтың таспасы 2,5 сантиметрден қиылады. 2,5 сантиметрден қиылғаннан кейін бұны құрай бастаған ақты бір көрпе, жаңа 2,5 метрлік көрпеге 133 блок ішінде құралады бір көрпеге. Бұрын соңды бұндай көрпелер болмаған екен жаңағы нелердің айтуы бойынша. Сондықтан бір көрпенің ішінде 133 блоктан құралып, ені 90 сантиметр, ұзындығы 2,5 метрліктен. Біздер енді мектепте жұмыста жүрдік. Жұмыстан бос уақытта үйімізге барып, жаңа бала шағамыздың бірыңғайлап алып, кешкісін 1-2 сағат қана бөліп, 1,7-дей тіктік. Енді ең тез тіккені 1,5 күнде тіккен алматылық қолөнершілер бар. Бірыңғай ол жаңағы осы құрақ құрап өнерде отырған адамдар, үйде отырып дайындап тіккен адамдар. Осындай аламан құрақ жобаларының маңызы туралы айтсақ. Маңызы енді керемет болып жаңағы рәміздер күніне арнайы ұйымдастырылды Астана қаласының әкімшілігімен. Бүкіл ер келді сол күні деген Астана қаласында бұрын соңды болмаған 38 градус ыстық деп хабарлапты. 38-40 градус ыстық деп оған қараған жоқ. Таңғы 7-ден бастап көрпе жайылды. Түскі 4-ке дейін жайылып жатты сол көрпе. Халық кетпеді. Қошемет те көп болды. Гимн ойналды. Қолөнершілер өздерінің сезімдерімен, қуаныштарымен жаңағы бітірген жұмыстарына қуанып елдің алдында мақтанышпен өздерін сондай көрсетті. Ол жерде құрақ көрпеден басқа қолөнершілердің сән әртүрлі өнердің барлық несі көрсетілді. Халық риза болып сол жерде сататын жақтарында, сатып алу жақтарында сұрап жатты. Жалпы ұлттық қолөнердің ел дамуына әсері маңызын айтайықшы. Ұлттық қолөнер деген нақты қолөнердің енді бірнеше бағыттары бар ғой. Бағыты оның үлкенде. Жалпы қолөнердің қай қайсысында да көз майыңды тауысып, барыңмен беріліп, ынта немен істемесең ол дұрыс шықпайды. Мына бір көрпенің кішкентай жаңағы біздің 133 блок 15-15 сантиметрден құралады. Соны 1 сантиметр қиған кезде дұрыс қимасаң, 1 сантиметр артық тігіп қойсаң, олардың кем-кетігі құралған кезде көрініп тұрады. Жалпы сол кез келген өнердің, ұлттық өнердің, қол өнердің, соның ішінде ол құрақ көрпе болсын, ол ойы ойған болсын, зергерші болсын, көзінің майын тауысып, әптен өзінің махаббатын беріп істесе ғана, ол дүние әдемі болып көрінеді, жарқырап, жұрттың көзінің, жұрттың жүрегінің несін алады. Сондықтан бұл кез келген адам бұған өзінің бойында анасымен дарыған болуы мүмкін. Я болмаса еңбектенудің арқасында, құштарлықтың арқасында ғана бұл қолөнер жасалады. Кез келген адам оны жалғастырып кете алмайды. Кейде бастайды, жүрмей тастап кетеді. Қолөнердің көбісі солай болады. Ұлттық қолөнерге қаншалықты көңіл бөлініп жатыр? Қазіргі қолөнердің осы насихатталуына берер бағаңыз қандай? Ұлттық қолөнер жалпы өнер енді қазір әр елде жалпы бірінен бірі өтіп жатыр ғой. Барлық елде де өзінің әркім өз елінің өнері, дәстүрі бар. Соның ішінде біздің қазақ халқының салт дәстүріміз болсын, қолөнеріміз болсын, біз ұмытылып жойылып баратқаннан енді біздің қазіргі ғана жаңа буын біздің жастарымыз жан жағынан қазір көптеп көріп атқасын, жан жағынан бақылап айналамыз тола бастағасын ғана қазір ұлттық өнерге қанша қолөнершілер барын салып тігіп дайындағанмен де әлі де оған көңілдері қарындары ашады. Өйткені жан жақтан басып кетіп жатыр қазір технологияның дамуы, үлкен автоматизация. Шетел мысалы біздің қырғыз елдерінің өнері де біздің қолөнерлерімізді де олар бізден басымырақ озып тұр. Сонда да біздің қолөнершілер қалмай барын жеткізіп дайындағанның өзінде олардың еңбектері бағаланбай жатыр. Осындай жобалар көп болып, еліміз болып, әкімшілік болып, бүкіл ел болып қолдаса, бұл әлде де жақсы деңгейге көтеріледі, жақсы болып келе жатыр. Осыдан 20 жыл бұрын бұндай деңгей болмап еді.
Қазір біздің жастарымыз осы құрақтың кез келгендеге қолдарын ұстайтын сумкеге де, үстеріне келген шапандарында құрап нетіп атыр. Бәрлік бақытта да қазір кез келген бойжеткен қызымызды қазір аналары мысалға ұзатқан ақта төсек орындарын жиған кезде қазір бәрлігі де кез келген үйдің төрінде құрақ көрпемен оюланған көрпелер, ағаш табақтар оюланған бәрлігі қазір ою көрнегімізді салып барынша әйтеуір жеткізіп жатыр. Жаңа жоба барысында құрақтың ұзындығы 500 метр дедіңіз, сол құрақты құрау барысында қандай бір қиындықтар болды ма? Құрақты жаңа өлшегенде 500 метр болды. Енді біздер бұрын құрап жүрміз. Енді бұл жобаға барғанда 8 жастан 80 жасқа дейінгі қария аралығында апа әжелеріміз қатысты. 8 жастағы жасөспірім қызда қатысты. 80 жастағы қария да барды көрпесін көтеріп. Енді оның ішінде басқа салада да жұмыс жасайтын, бірақ жаңағы өнерге құрақты қызығатын аналарымыз барып тігетін болғандықтан оларда қызығып тіккіміз келеді. Біздер өзімізге ғана арнайлап жаңағы неге шығармасақ та өзімізге үйімізге тігіп жүредік деген ақты сондай ойға тастағасын оны жаңағы ұйымдастырушылар PDF форматта арнайы дәлме-дәл размерлерін салды. Арнайлап салып отырды. Сол размермен, сол өлшеммен, сол бір түспен жаңағы королевский үйлер дейді, енді қазір қымбат мата, соны арнайылып Алматыдан жіберіп өтті. Не арқылы? Почта арқылы жіберіп, бәрінікі бірдей болғасын, ол бірдей 500 метр болып шықты. Біздерге қиындыққа соққан жоқ, бірақ уақыттың енді несін талап етеді. Уақытты тездетіп тігуді, уақыт бөлуді талап етеді. Халқымызда құрақ құраудың өзіндік маңызы бар ғой. Бұрындары тіл көзден аман болсын деп құрақ құрап оны төрге жайғаны, осы бір мән мағынасын ашып өтсеңіз. Құрақты енді біздің жалпы ата бабамыз, ата әжелеріміз мұра болып келатқан кез келген қай не болса да ешқандай қалдық қалдырмаған. Кішкентай қиқымнан бастап құрап-құрап жалпы осы көрпелерді әсіресе біздер ырымшыл халықпыз ғой. Қыздарын апарған кезде ол кішкентай ғана бір кішкентай 2 сантиметрлік ненің 3-4 төртеу болып көбеюі сол сияқты оларда қыздарын апарған кезде бір қызымның басы 2 болды. Бала шағалы болсын, көбейсін, осындай құрақтай құралсын деп сондай ырыммен апарады. Сондықтан бұл құрақ болсын, ою болсын, құрақпен қазір оюдың бірге жүргені, ою ойғаны ой шұқыр дейді. Оюға да құраққа да үлкен математикалық білім болсын, ептілік болсын, шыдамдылық болсын, бәрлігін талап етеді. Ал қазіргі жастардың, болашақ ұрпақтың қолөнерге деген қызығушылығы қандай? Қазіргі мен ең өсіп жатқан біздің жастарымыздың және де осы қазіргі дизайнерлік біздің жас буын студенттеріміздің де әртүрлі жан-жақты көріп атқасын өте жақсы деңгейде нетіп келатыр, бірақ әлі де бізге деген көп еңбектенуіміз керек қой. Еңбектенудің арқасында қазір мектеп оқушылары 5-ші класс, 6-шы класстың оқушыларының өзі сол құрақты құрағанды, оюды ойғанды, құрақтың арасына араластырып оюды салғанды қызық көріп өздерінің үйлерінде барын айтады, менің үйімде мынадай ойыммен құрақ бар, осындай жасағым келеді, осындай үйренгім келеді деп мектеп оқушыларының өзі үйренгісі келіп сұраныстарда жиіледі, болып тұрады. Жалпы қолөнердің осы құрақ құрау дейміз ғой, іс тігудің жеке тұлғаның болашақ ұрпақтың дамуына әсері? Біздің болашақ қазір ұлттық құндылық дейміз, қолөнерді қазына дейміз. Ұлттық қазына, ұлттық қолөнер, бұл енді ұлттық құндылық енді көп мағыналы ғой. Енді осының ішіндегі жаңағы сол біздің оюымыз, құрағымыз ол қалмайды. Қалмайды да және жалғасып келе жатыр. Бізге мұра болып қалған нәрсе, бұл біз жаңадан ашып отқан жоқпыз. Бұрынғы біздің ата әжелеріміз осындай ешқандай желі жоқ, интернет желісі жоқ, ешқандай оқу мен тоқу болмаған кезде кең жайлау далада отырып ұшып баратқан құсқа қарап отырып құстың қанаты деп айтқан, жүріп баратқан жануарлардың ізін салып түйетабан деген, қаз мойын деген, талдардың сыбдыры, жапырақтардың түсуі, жапырақ, гүл деп әрқайсысына атау беріп кетті ғой. Сол біздің ата бабамыздан қалған мұраны біздер енді тек қайтадан заманауи үлгіде жаңғыртып отырмыз. Бұл негізі бұрыннан бар нәрсе. Бұрыннан біздің әжелеріміз, аталарымыз құрап үйлерінің бәрін, төрін жалпы көшкен кезде де бүкіл құрақпен құралып жүрген. Сондықтан
бул бизге калган мураны биздер элде де жаңгыртып, осындай жобалардын көбөйүү мемлекеттик деңгээлде акимчиктердин колдоо менен осындай жобалар көп болуп, биздер өзүбүздүн улуттук дастурубузду, колөнөрүбүздү эч кайда шашыратпай, ар элдин колунда кетпейтиндей кылып осындай жобаларда жагдай патенттеген сыякты кылып рекордторго енгизип, өзүбүздүн атымызга калдырсак, үлкөн мурамызды биздер бабалар несине аманатымызды эч кандай нетпеседик, өшүрмеседик. Әлде де бұл өсет біздің жас буындардың көзі жан жақтағы қарауы қазір өте жақсы деңгейде. Отандық брендті, отандық өнімді дамытуда осы қолөнерді маңызы ерекше дейді. Бұған деген пікіріңіз қандай? Отандық брендтер, бренд деп қазір айтып отыр ғой, отандық өнім барынша шығарып отыр. Барынша өздерінің қолынан. Бірақ енді қазір жан жақтан әр елден бірінен бірі асып отыр ғой. Сондықтан көп кәсіпкерлер, бірақ қолдау аз. Қазір жасап атқан үйде қаншама қолөнершілер жаңағыдай тіккен көрпелерін, олар енді қолмен істеп көз майын тауысқасын, олар жаңа базардағы автоматтық дайын үлгіде істелген нелер, тез-тез өндірілген нәрселер, олардың бағасы төмендеу болады да, біздің қолмен жасалған ол қымбаттырақ болғасын, оның бағасы да құндылау болады. Сондықтан олар үйде қаншама қолөнершінің бұйымдары жасалып, бірақ шығарылмай тұр. Көрсетіле алмайды, бағасының қымбаттылығына қарап, басқа жағына қарай халықтың нетіп атқаны адамды көңілін қынжылтады. Сондықтан жасап атыр негізі біздің еңбекқор халық, барлығында жасайды, бәрінде істеп көрсетіп атыр, бірақ осындай қолдаулар көп болса, ел жағынан, әкімшілік жағынан қолдаулар болып, осылардың бүкіл қолөнершінің, бүкіл жалпы біздің салт-дәстүріміз осындай тек қана мейрамда, біздің Наурыз мейрамда, тойларымызда емес, күнделікті кез келген жексенбі жаңағы не күндері, демалыс күндерімізде жайылып тұрса, көрініп тұрса, халық демалып жүріп, көріп жүріп, қызығып жүріп ақ өздерінің осындай патриоттық сезімдері, өнерге деген құнанелері оянады деп ойлаймын. Сондықтан біздің жасап атқан кәсіпкерлердің қаншама нелері әлі де нетілмей жатыр. Қолданысқа қиын болып жатыр шығуы. Соларға өткен демеу керек, қолдау керек. Жас өрендердің, оқушылардың, өзіңіздің мектепте педагогсыз ғой, оқушылардың осы ұлттық құндылыққа, ұлттық қолөнерге деген қызығушылығын қалай арттырамыз? Қазір жеке байқаулар көп. Мемлекет тарапынан сондай ұйымдастырылса, байқаулардың ішінде сол әсіресе біздің жаңа ұлттық құндылығымызға көп мән берілсе, ұлттық бағытта тайталасқа салса, бірінен бірі өтіп, соларды біздер дайындаймыз деп өзімізде қаншама нені ізденеміз. Балаға үйрете отырып, өнер деген өмір бақи үйренетін нәрсе ғой. Сондықтан балаға үйрете отырып, көрсете отырып, өзімізде дамимыз, баланы да қызықтырамыз. Балалар ондай жарыстарға, сайыстарға қазір көп талпыныстар. Сондайларға барғанда олар бірінікін бірі көреді. Сондықтан оларға ой туады. Олардың қазір жастардың жақсы дамуы жақсы. Сондықтан олар жақсы не көрсетеді. Сондықтан осындай байқаулар көп ұйымдастырылса мемлекеттік тарапынан. Соларға жақсы жаңағыдай құндылығымыз ішінде басымырақ болса, өнерімізге қарай. Өзіңіз құрау шеберсіз, иә? Осы бір істің ерекшелігі? Қолөнердің бірнеше түрі бар. Оны жүнменде жасау. Жалпы біздің халқымыз төрт түлік малымызды ғой енді. Бір ғана қой деп айтайықшы, кішкентай ғана қойдың берекетімен, мысалы кішкентай жүнімен, оның мүйізінің өзі жаңа қошқар мүйіз деп байлыққа теңеп жатырмыз. Оның етін сірә жеп жатырмыз жаңағыдай жүндерінен. Қазіргі қайтадан ұмытылып кеткен текеметтерімізді, киіздерімізді басып оқушыларға, олар өте қызығады. Табиғи, таза жүндерді біздер қазір алу қиын болып кетіп жатыр. Біздің қазіргі нарықтағы Қытайдың жаңағы боялған жасанды жүндерін көрсетеміз, әдемі әсем болғанмен ол баланың қолдарына неше түрлі жаңағы денсаулықтарына әсерін береді. Сондықтан табиғиларға қарай барынша қазір табиғи өнімдерді қолданып оқушыларға біздер жасалу, жүн, киіз басу, текемет басу, осы құрақ құрау. Жалпы мен құрақты анамнан үйрендім. Бала кезімізде жаңағыдай анамыз кішкентай жаңағы қол іс машинасын тігіп отырып, әндерін айтып отырып, құрақтарын құрайды. Ол кезде сегіз жапырақ жаңағы құдық деп әртүрлі үйдегі төр көрпелерді неткен кезде соларды қидыртып қояды. Соны қиямыз, соны қызықтап қосқымыз келеді, соны қосқызады, соны біріктіру арқылы, соны үлкейген сайын, жаңа бізді мақтаған сайын, сол құрақ көрпеге қызығушылығымыз мен өзімнің негізі анамнан.
нетті дарыды. Сосын соған әр қарай жалғасын кетті. 500 метрлік жаңа айттыңыз ғой, Кеңес Қазақстан рекордтар кітабына енген сол бір көрпеге қызығушылық танытып, сатып аламын деушілер дегендер болды ма? Бар. Сондай бір. Сатып алушылам деушілер бар. Сол алаңның өзінде сұрап жатты. Алаңның өзіне сұрап атты, енді ол кезде біздер жаңадан өзіміздің жас сәбидей қылып алып барғасын, оны бетіп бере салуға ешкім қимат. Мүмкін артынан тағы да ертең бізді шақырса, сұраса, біздер не көрсетеміз, қалай дәлелдейміз деп көп адам нетіп тұрды. Бірақ әлі де қазір де сұранысқа көп ие сұрайды, қызығады, оюдың несіне. Ана көрген ақта 3D дейді, 3D форматында ұқсап, қошқар мүйіздің несі әдемі болып көрініп тұр. Көгілдір мен ақты қосқасын, біздің көк немізге жақсы нетіп тұр. Сұрайды, сұраныс бар. Бірақ дегенмен де алда уақытта әлемдік деңгейде рекорд орнату мақсат бар. Иә, осы 2024 жылы 42 айына жобалап 40 нелер құрақшылар сондай жобаны дайындап жатыр. Әлемдік деңгейге апарамыз деген өздерінің ойларындағы сезімдерінен қайтпай жатыр. Иә, уақытыңызды арнайлап бөліп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіремін. Құрметті көрермен, осымен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті. Келесі эфирде жүздескенше аман саулықта болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.